Афанасьев Сергей Викторович, Қазақстан және Орталық Азия бойынша Siemens жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнеркәсіптік автоматтандыру бағытының басшысы. 1979 жылдың 4 шілдесінде Алматы қаласында өмірге келген. Ғұмарбек Дәукеев атындағы Алматы энергетика және байланыс университетін 2001 жылы технологиялық үдеріспен өндіріс автоматизациясы, автоматизация инженері мамандығы бойынша бітірген. СКАДА және кәсіпорындық автоматтандыру бойынша сату ісінің жауапты маманы. Основная идея проекта на текущий момент – это газоснабжение более 200 котельных региона. Жобаның негізгі идеясы 200-ден аса қазандығы бар өңірлерді газбен жабдықтау болып табылады. Бұл 22 мыңнан астам жеке тұрғын үйлерді газбен жабдықтау қажет деген сөз. Сәйкесінше, жылу электр станциялар қатарынан ауысқан газ болғандықтан өңірді электр энергиясы арқылы жабдықтайды. Особенно Нур-Султан, как бы растущий город, столица. Ел астанасы Нұр-Сұлтаннан бастап экологиялық жағдайы дамып жатқан қалаларда жақсаруы тиіс. Бұл жұмыстарды Siemens компаниясының мамандары мен серіктестері орындаған, және әлі де орындап келеді. Мониторингу всего газопровода, управление его, то есть автоматизации и цифровизации. То есть это не технология, это... Тиісінше бұл барлық газ құбырын мониторингтеу жобасы. Сондай-ақ оның басқарылуы, яғни автоматтандыру және цифрландыру болып табылады. Бұл технология емес және газ құбырының құрылысы да емес. Бұл газ құбыры қалай жұмыс істейтінін анықтайтын ақпараттық жүйелер, яғни оған бақылау өлшеу аспаптары, бақылаушылар, қатпарлар жүйесі, бағдарламалық жасақтама жатады. Программное обеспечение, которое следит за тем, как работает газопровод. Вот. И что интересно и замечательно в этом проекте. Жобаның қызықты әрі керемет деп айтар тұстары да басқа жобаларға ұқсас келеді. Яғни мен командаммен бірге осы елде оқитын, оқыған және өмір сүретін мамандармен кездесіп тұрамын. Негізінен қай жерде оқығаныңды және бітіргеніңді сұрайды. Көбісі Алматы энергетика және байланыс университетін бітіргенін атап өтеді. Ал бұл шын мәнінде бағаланатын, лайықты мамандар даярлайтын білім ордасы болып саналады. Спрашиваешь, а где ты, что заканчивал? Всегда, как правило, это один из основных ответов – это Малтинский университет энергетики и связи. И это действительно дорого стоит.